ананың арқасы, ата-анаға қамқор болар ол қызының баршасы. Біз сіздерге қарыздармыз, бізге аппақ пейілің, өздеріңдей жан бер алмас сәбиіне мейірім. Тіршіліктің бесігінде атсын арай таңдары, қыз ұзатып келін алу ата-ананың арманы. Қыз ұзатып келін алу ата-ананың арманы. Тал шыбықтай қызың өссін, жібек мінез есіліп, ұлың болсын ел қорғаны, мерейіңді өсіріп. Аттарыңа кір келтірмей перзенті парызын, шырқалап Мекка самада өтелмейді қарызын. Тіршіліктің бесігінде атсын арай таңдары, қыз ұзатып келін алу ата-ананың арманы. Қыз ұзатып келін алу ата-ананың арманы. Ата-ана парыз дейтін әнді туған жалпы әуені өз әкеме, шешеме деген сағынышым, жастайымнан ешқандай қызық көрмей кетті. Солардың бір өмірде көрмеген қызығым бір осындай әнмен жеткізсем, жалпы мына мен ол әнді халықтың құлағына жетсе деген өзім арманым ғой. Айтып жүрсе, ауызекі қылып танымал ән болса деген өзім ойым болды сондай. Соған көп ойларым жазған әуен негізі. Өнерге қызығушылығым кішкентай жастайымнан, бала кезімнен қызықтырдым. Өнерге деген осы Алланың берген бір құдіреті ғой, өзі қызықтыратын. Кішкентай кезімде өзім Мұқыр дейтін ауылда туып өстім. Мұқыр ауылында әке шешемнің қара шаңырақ сүйірден өсуінде 7-ші классқа дейін. Ол кезде кішкентай бала деп біздерді баласынып ішкен бүлдіріп тастайды деп ойлайды ғой. Ол кезде ұстатпайды домбыраны. Үйдегі әкем, шешем жұмысқа кеткенде тығулы тұрған шипенерден ұрлап алып тартатын. Тиегін бөлек бір жерге салып кетеді, соны алып қойып, біраған сол бұрауын өзім түсіріп аламын. Қалай екен білмеймін, бір не шығар енді. Түсіріп алып жаңағы естігендерімді сол кездегі өзімнің қай домбыра аспабында болсын, баян болсын, гармон болсын, ең бір салатын әуенім әкеме дейтін. Сонымен бастаймыз. Сол әуеннен бастап ойнаймын өзім. Сол басқышты адам өз сезіммен табады ғой. Сонымен тауып сол домбыраны сөйтіп үйреніп ойнадым. Кейіннен сол домбыраны шертіп тер талатын қабілетін сезген әкем өмірден өтіп кетті. Сол домбыраны сосын тұғуын қойды қолыма беретін болды. Соны көзінше ойнадық. Шешеміз сол өнерге дейтін жақсы ыңғаймыз болғасын, әке шешем
қабілетімізді біліп, менің қабілетімді біліп, маған гармон сатып алып кетті. Ол гармонды алдыруын алдырып алып вообще мен басқышын басуды білмейді екенмін былай қарағанда. Енді қызығушылық қой. Ана ол кезде телевизорда жақ ештеңе жоқ қой, радио арқылы тыңдағаннан. Сонымен сол басқышын басып өзім сезімім арқылы үйрендім. Сөйтіп жаңағы ауызекі анам ән айтты, жақсы, дауысы жақсы болды. Соң айтқан әнін сүйемелдейтін болдым. Сүйемелдегенде ол бір басқа танысқа ауысып кетсе ойнаймын да, өзім бір білетін жалғыз ля минор дейтін болады ғой. Сонымен ойнайды. Жаңағы гармонда қара бемолдар жоқ, тек ақ мүмкін. Өзі келмейтін танысы болады, келетін сол бір неме ойнаймын. Сонымен ән айтса қостаймын. Ол кезде айтатын Шәмшінің әндері. Сосын жаңағы ақ тамақ қарлығаштар дейді анам көп айтқаны. Сондай әндерді анамды қостайтын болдым. Қайырмасында қосып, сөйтіп үйрендім. Сөйтіп жақсы қостайтын, үйренген дәрежеге жеткенімді, екі жағын қосып сүйемелдейтінімді сезген. Әке шешем мектепке табалдырығын аттап, мектепте оқып жүрген кезімізде класс жетекшімізге айтып, ол кезде 3 оқимын ғой. Соны маған жаңа жылда қандай өнер көрсетеді дейді. Ол кезде өнер балдар жаңа плакатқа сурет салып аяздарын көрсетеді, бояйды. Бәрі қолмен жасайды ғой ол кездің бәрі. Мен енді өнер өлең айтады дейді, бірақ мен ән айтпаймын. Жаңа баянмен қостаймын. Ол кезде Ленин туралы әндер, комсомол туралы әндер, пионерлер туралы әндер, комсомолда жас қайраты елім дейтін әндер болады ғой. Сондайларды қостаймын деп, мен апайым гармонды алдыртып, балдарға ән айтқызып кластағы, мен қостатып барады. Болады қостауға деп, сол елкада сол бір әнді қостайтын болып келісіп, өзіміздің кезек келіп, жаңа елкада шыршаның түбіне отырғызып қойды мені әкем. Арқамнан жаңағы гармонның ремені кең, оны түйіп, жаңа бантикпен байлап, қысып, қара тер болып ортаға шықтым. Біздің нөмірімізге келіп, жаңа оқушыларды ортаға шығарып, әнді қостап атқанда елканың түбіндегі мақта бықсыды. Сөзі көк түтін болып, бәрі жапа-тармағай далаға шауып мектептен, 2-ші этаждан. Әйтеуір мен сөзді есімді жоғалтқан сияқтымын. Бір қарасам далада қарда жатырмын гармоныммен түгел. Әкем ұрсып боқтап үйге алып келді. Саған гармон нетең деп. Енді бейнетін көрген шығар. Сондай қызық жағдайлар болған. Шешем 40 жасында өмірден озды. 8 оқитын кезім. Кәсіптік техникалық училищенің 1-ші курсында оқып жатырмын. Әкем бертін келе 93 жылдары өмірден озды. Бірақ шешем өмірден озғанмен, әкем бәрімізді жетістірген әкемнің арқасы деп білеміз. Бір үйден 6 бала болып өстік. 2 қыз, 4 ұл болып дүниеге келдік. Бірақ қызығымызды әкемізде, шешемізде көрген жоқ деп айтуға болады. Қиындық кезеңдер болды. Енді ер адамның үйінде ер адам болып тәрбиелеп өскесін, кіргоң жуу, тамақ дайындау дейді. Соның бәрін басымызға түсті, жасадық, әкеміз жасады. Сағыздың мына Лиада Сақпазың школ-интернатында жатып тәрбие алдық. Интернатта жатқанда да енді әлсіз біз біреуден жұдырық жейсің, біреуге жұдырық жегесін дегендей сол интернатта Абай атамыздың айтқан өлеңі бар ғой, интернатта оқып жүр, талай қазақ баласы деген. Сол ұқсап өстік, сол өнерге бейім екенін өліп, мына жақта қандай өнер мектебі, қандай өнер шаңырағы бар екен білмеймін. Жаңадан келген мен. Сол гитар тартам, домбыра тартам, жаңа гармоным бар үйренген. Сондай қостап үйренген бір күні мектепке мені бір басында түлкі тымағы бар бір ағай іздеп келді. Өзі сөйлегенде кәдімгі жылпыс сөйлейді, баланы тез бауырына тартып алады, ат жөнін білмеймін. Мен осында саз мектебінің директорымын, мектеп ашып жатырмын. Аманбай Өміров дейтін ағаң болам. Және ұрғылас ағаларымыз екен. Сол кісі айтты, мен сен осындай бір жақсы өнері бар деген естіп келіп отырмын. Қане қолынан не келеді ойнап көрші деді. Сол домбыраны алып берген, іште бір домбыра бар, соны берді. Ұялып жаңа адай дейтін күйдің басын білеміз, ар жағын білмейміз. Білгенімше ойнадым. Ойым молодец батыр деп мақтап жерге тегізбей. Сол гармоншы ғой ерді. Тағы не қандай аспап берсең гармон тартам дедім. Ертең мектепке кел деді.
жаңа біздің интернаттың қасында музыка мектебі бар екен, жаңадан ашылып жатқан. Біздің Ильятнов гүрілдеген керемет оркестр болды. Сол оркестрдің жаңағы жетекшісі болған екен ағай. Соған біз шақырып, мен бардым. Домбырамды ойнап көрінгеннен кейін домбыраға оқиын деп барып едім. Ағай, ана жерден сен баянға ыңғайың ба екен, баянға оқышайық деп Сүйенғали дейтін ағайымызға берді. Сүйенғали ағайымызда дәріс алдым. Ол кісі де композитор атақты, Құлсары дейтін жерде тұрады. Бірнеше әннің авторы ол кісі. Соның қарауында оқып тәлім алдым. Онан кейін Тәнзила дейтін апайдан оқыдым. Жалпы мен 8-ші класста бітірген училищеге кеттім, училище кәсіптік техникалық мектепке. Соған кеткен соң мен жаңағы мектепте оқыған жоқпын музыка. Бірақ дәріс алдым. Сол Аманбай ағайлардың арқасында кейіннен мені 8 училище Сағыздың кәсіптік техникалық мектептің 3 жылын оқып, бірақ техникада жұмыс жасағаным жоқ. Тракторист, машинист, шөпірлік қызметтің жаңа правасын алдым. Қарапайым рабочий болып жұмыс жасадым. Сонан кейін армияға кеттім. Борышымды Россияның жерінде өткізіп келдім. 2 жыл өтіп келген соң ауылда өнер деп қайтадан жаңа оркестрге ойнадым құрамында. Оркестрмен талай жерге барды. Халық аспаптар оркестрі болды. Соның атағын ұрады. Баянда ойнадым мен енді. Бірақ енді музыкалық білімім жоқ та, есту арқылы ойнайтын болдым күйлерді. Шығармаларды енді сол есту арқылы тыңдап қасымдағыларды үйреніп солай ойнадым. Нота білмеймін. Нотаны енді шала-шарпы оқыдық мектепте, бірақ ол нота мектеп бойымызға ұшып кетті. Сөйтіп жүргенде 1 жыл жұмыс жасадым клубта. Кәсіподақтың төрағасы Берекет Шенғалиев дейтін ағайымыз болды. Өнерге дейтін өте керім, көңілі бөлген. Осы Ильятындағы совхоздың оркестрін құруға мұрындық болған кісі сол кісі. Еңбегі деп бағалаймын. Неше түрлі механизаторлардан күйші шығарды, күй ойнады. Алматыға дейін барып халық аспаптар оркестрі атағын қорғап келдік. Мен армиядан келген жылы Аманбай ағайымыз дүниеден озған екен, 85 жылы. Онан кейін оркестрге дирижер жетекшілік етуге бізге Атыраудан Жұмагелді Нәжімеденов деген ағайымыз шақырып, сол оркестрдің атағын қорғауға дирижер болып, Алматыға апаруға себепші болып келіп, сол кісі дирижер болды бізге. Берекет ағай совхоздың атынан жаңа бұйрық шығарып, маған стипендия төгетін болып совхоз атынан оқуға жіберіп, қамқорлық жасап, сол кісінің арқасында, Жұмагелді ағайдың арқасында сол Атырауға Гурьев музыка училищесіне баян бөліміне оқуға түстім. Ода 4 жыл тәмамда оқып шықтым. Әжекенов Сәтім дейтін ұлағат ұстаз ағайымыздан дәріс алдым. Соны бітірген соң қалада қаламадым. Консерваторияға оқуға мен енді оған үйдің жағдайымыз жетпеді. Әкем қарсы болды оқуыма. Көз алдымда жүрген тәуір. Қалада да жұмыс жасауға мүмкіншілік болғызбады. Көз алдымда жүр деп ауылға. Мен сол ауылға келдім. Ауылда жаңағы кәсіптік техникалық мектеп қой. Ол кезде СПТУ деп айтады. Сол кезде сонда музыкант болып жұмысқа кіргізді. Бірақ саламыз шофер техникаға үйретеді. Енді балдарды өнерге баулу ретінде қосымша кружок дейді, сонда ашып берді. Аппаратура алып берді. Қойшыбай Мадияров дейтін ағайымыз болды. Сол көп маған жас маман деп маған көмектесіп, жоғары жақтағы директормен келісіп, жаңадан шығып жатқан аппаратура қолға түспейтін. Yamaha PSR 510 дейтін де, сол Москвадан бір өзі әкеліп берген. Соны ауылдың балдарын жинап, ән айтамыз. Училищеде оқитын балдар бар, қыздар бар, жас балдар. Солармен айтамыз, Yamaha'ны жаңа меңгеріп, қызық қой енді балалық кезіміз. Сөйтіп жүргенде жаңа Амантай Қабдығалиев дейтін осы теміржол саласында еңбек етеді. Есенбай Құлиев дейтін енді қазір белгілі азамат, композитор, бірнеше әннің авторы. Бүркіт Ермекбаев деген жігіт болды. Ол бас гитарада ойнады. Талай үйдің, ауылдың тойын да ойнап қызмет көрсетіп халықтың батасын алдық. Сөйтіп жүргенде бір ат керек деді бізге. Топ болып жүрсіңдер, ат қою керек деп. Содан бір көктемде Наурыз дейтін ат қойып, Амантай бар, бәрі Есенбай бар, ақылдасып. Наурыз деп ат алып, содан жайлап магнитофонның лентасына ән жаздық, толтырып. Соны Ақтөбеде Панорама дейтін студия бар екен, орыстар. Соларға тапсырып,
Sonra біздің әнімізді дәріптеп осы Қазақстанға шығарды. Наурыз деген топпен осы 95 жылдары 93-95 жылдары жаңағы тоқырау дейді ғой, одақ бөлініп жаңа өнер ақсап жатқан уақытта сол біздің әніміз сол елге көп таралып, біздің замандастарымыз, менің інілеріміз, ағаларымыз, апаларымыз көп тыңдады. Сонымен наурыз тобы болып танымал болып кеттік. 97 жылдары Сағыз Шұғыла мәдениет үйіне Ғафура Садақызы дейтін апайымыз бар. Сағызға осы келін болып келді. Өнердің былай алғанда майталманы деп айтамыз. Біздің апайымыз, бәріміздің ұстазымыз. Біздің елге келін болып келіп, сол апайымыз тәрбиелеп, бірталай шәкірт осы ұшырды. Соңында біз шәкірттердің біріміз былай алғанда. Ән айту жағын, вокал жағын үйретті. Көптеген шәкірттері біздің наурыз тобымызда ән айтып мүше болды өзі. Сол кісінің қарамағына жұмысқа кірдім. Содан біраз жұмыс жасап жатырмын енді осы күнге дейін. Оған кейіннен 2005-тен 2009-ға дейінгі аралықта Аманбай Өміров атындағы музыка мектебінің ауылдағы сол салада аудандық білім бөлімінің ұсынысымен мектеп директорының қызметін атқардым. Сонан жасап жүргенде Атырауда Қарасай Күнжарқып дейтін ауылымызда өскен осы өнерге жақын жігіт, өзі мына сурет салу жағының мамандығы, осы дизайн дейді ғой орысша айтқанда, видео камераға түсіру, өрнектеу, сол жігіт жұмысқа шақырып, жеке кәсіпкер. Сол жағы мектеп директорлық жұмысымды өз еркіммен тапсырып, сол қалаға барып, Қарасайдың қараумағында 5 жылдай жұмыс жасап келдім. Одан 5 жыл жасағаннан ауылға қайтып келдім. Жаңа 5 жыл жасаған жұмысымның арасында Ата-ана парыз дейтін әнді бейнеклиптің дүниеге келуіне сол Қарасай мұрындық болып түсірді. Сөзін Салауат Исақаев деген жылойлық ақын жазды. Ол әннің туындауы өмірден ерте озған ата-анамды бір қандай біздің қолымыздан келген ән ғой, енді қандай ән сөйлесем болады деген. Бұл әуен ертеректе келген, жазылды. Бұл әуенге сөзді де ауылдың бір балдарына жаздырдым. Өнердің жолында жүрген балдар. Бағышшағым Бетеков дейтін осы балдызым. Соған ұсыныс жасап ол жазды, ата-ананың арманы деп. Бірақ оның енді ақын емес жазған несі, тыңдатқан ақындарға кішкене түзеу керек деген ақылдан айтты. Сонымен жүргенде Құлсарда жаңа өнерде жүрген кенже інім Әлібекке айтып, осы әнді сен орындашайшы деп бердім. Сосын бір күн Сағызға менің студияма келді Әлібек орындауға келді. Енді қайсы сөзі айтсам бір қалтасынан қайырмасын шығарып тұр, әннің жазылған. Бір қалтасынан куплет міне яқта дейді. Құрастырып айтып беріп кетті Әлібек сол бір күні Құлсарда бір тойларда жүргенде Алматыдан Ұлықпандар келген екен. Ұлықпан жолдасып, сол ауылдың алтауыз әнді бастау керек дейді. Кәсіби тобынан бұрын. Сол Әлібек жаңа әнді шырқаған басында. Оның құлағына Ұлықпан іліп қалған, телефонына құйып алып, жаңа әнімнің айтуы бойынша Ұлықпан айтты дейді, сол Атырауға қайтып самолетке ұшқанша сол әнді 28 рет тыңдап бардым деп айтады дейді, жаңа телефоннан. Әннің бір құдіреті ма, енді өнерге деген өзінің несі ма, қайдан білейін. Сол Алматыға барғаннан кейін 3-4 күннен кейін Әлібек шақырды. Әлібек, сен бізге келіп осы әнді қайтып жасап осы әнді шығарайық жарыққа деп. Сол Әлібек барып Алматыдан қайтадан өңдеу жасадып, бірақ менің өңдеуім қалды, арасына саксофон қосты. Енді жаңартады ғой, жаңа звуктармен, жаңа дыбыстармен әдемі қылып жасап шығарды. Сол Әлібек сол жақтан орындап, сонымен елге алып келіп, тойларда орындап, сонымен жақсы танымал болды. Кейіннен жаңа Қарасайға оралған, Қарасай осы әнге клип түсіріп берді. Халыққа сол ән клип арқылы, өзің орындау арқылы, YouTube арқылы танылды. Өзімде 50 шақты әнім бар, 10 шақты шығарған шығармашылық орындайтын жаңа тақырыпта. Қобыздың бірімен шығармаларым бар, 60 шақты шығарма бар, жалпы ән шығармаларымды қосқанда. Ішінде танымал ата-ана парызы, сонда Атырауда жүргенде мектебіна дейтін әнімді Суқыра дейтін шәкірт бар, ода консерватория бітіріп
Атырауда қызмет жасап жатыр, жақсы әнші, жақсы орындады, мектеп ана оған да клип түсіріп шығардық қарасайлар. Сосын үшінші клипті қарасай осы мен Атырауда соңғы жылдарда ауылға кетем деп жүргенде тағы бір клип түсіріп бердік. Оны қызым екеуміз орындадық. Күзге іллеге дейтін. Мен гитарамен, қызым қобызбен. Болысқа республика шықпай жатқан әндерім бар. Оны дәріптеу үшін де көп күш керек. Өнердің ортасында жүруің керек. Алыста жүріп, әркімге ән ұсынсаң, алады да өзі хабарласпай кетеді екен. Оны түсіндіруің керек, айтуға мәжбүрлеу керек. Мәжбүрлегенде енді өзі ұнатса айтады ғой әндер. Қазіргенде әнді қарап отырсақ, жастардың әндері көп қой енді. Бірақ енді көбіне ойда қалатын саналы, ұрпаққа тәрбие мағынасы берерлік әндер аз сияқты, аз менің ойымша. Тәрбиелік мәні бар әндер көп болғаны, кейінгі өсіп жатқан ұрпақтарға жақсы сондай сабақ алатындай, жырлап айтып жүретіндей жақсы ән болса деп өзім ойлаймын. Енді өзімнің жаныма тоқталатын болсам, жолдасым Бибігүл, осы Сағыздың тумасы, бір ұл бір қызым бар. Орынбасар, әкеміздің орынбасысын деп оның атын жаңа Құлсарда кенженіміз Әлбек қойған. Содан кейін Мәдина дейтін қызым бар. Екеуінің арасы бір жас. Екеуі де сол менің жолымды қуды. Атырауда музыка колледжін бітірді. Қызым қобызшы, ұлым дирхор. Дирхорда ән хор бөлімі деп айтады қазір. Сода оқиды. Қызым биыл консерваторияны бітірді, қобыз бөлімінен.
Ұлым ән хор бөлімінің 3-ші курсын оқып жатыр. Екеуі де өнердің жолында. Қазір соңғы кездері менің әндерімді ұлым орындап жүр. Ұлымның дауысы енді баритон, жаңағыдай айтады өздерінің талдау бойынша. Бірақ мен тенорге жаңағы әурелеп әнімді айтқызып қоямын арасында. жүрегімнің шуағын аямаған бір өзіңдей қамқоршы қайда маған тал бесікте тербелдім сәби кезден сол түндерді сағындым қайрананнан түн ұйқымды төрт бөлдің бір мен үшін ортаймасын көңілің жігер көшім күннен күнге қартайып барасың ау ағарыпты бұл күнде қара шашың күннен күнге қартайып барасың ау аялаған жанан ашып Өнерді өздері таңдады. Кішкентайынан менің қасымнан шықпайды. Ұлым да, қызым да. Қызым алғаш кезде биші болды, артынан қобыз оқимын деп қобызшы болды. Сол өз бетімен түсті екі оқуға. Өнер саласында, өнерде бақталас дейтін ол қай жерде де болады. Оны енді шындық қаншама бүкпелегенмен өнер саласында талай өзім куәде болып жүрмін. Алып тұрған жерде бермей кететін жер болады. Или алып тұрғанда келер жол аларсыңдар деп уговорить етеді сені. Сондай жерлер болды, бірақ енді мен өзімнің бойыма біткен қасиетім ешкімге барып менің өнеріме мындай баға бер, или былай қыл, мені дәріптеуге деп ешкімге өзім жанбаймын. Неге десең ол Алланың берген сыйы. Оны түсінетін адам түсінеді, түсінбейтін адамға ол енді солай ғой енді қалай алғанда да. Өнер қазір өнерлі ел іші өнер кеніш деп айтады ғой. Қай елде де өнерлі азаматтар бар. Ақын болсын, сазгер болсын, ол ұстаз болсын, ол ұста болсын, неше түрлі бар ғой енді. Өнер бәрі өнерге жатады ғой. Сол өзімнің өнерпаздар талай жерде басымды ұрған жерлерім болды. Конкурстарға барып, жаңағы қайтып қалған жерлерім болды. Мойындап тұрса да мойындамай кететін жерлер болды. Оны енді әлем білен деп атын атап айтып оны нағылайын. Сондай жерден талай көрінбей қалған жерлер, көлеңкелі тұстары көп болды. Бірақ енді қазір жасымыз орта жастан асты. Енді барына шүкіршілік қойды. Біздің жетпеген жетістігімізге балдарымыз жетсе, жаңағы әнімізді дәріптеп, шәкірттеріміз орындаса, халық орындаса, елге танылса, соның өзі бізге үлкен қуаныш қой. Сол іште жатқан жаңағы өнерді бағаласа деймін ғой осы елде. Бірақ өнер жолында жүрген мен ешқандай аудан көлемінде бір абырой атақ алып көрген жоқ әлі күнге дейін. Былтыр осы өнерімді елеп Астананың 20 жылдығына медалмен марапатталдым. Жарқырап самаладай ыстық ақ түнгі оттарын сағыныш алыстасам шарқырған шағаладай әнім боп сағызым арналды саз үнім тартады өзіңе толқынды сағымым тартады өзіңе толқынды сағымым өнердің өрнегінің өрілген өңір өзің ән шақын сазгерлерің нұрындай әсем сезім
әнім боп сағызым, арналды саз үнің, тартады өзіңе толқынды сағымым, тартады өзіңе толқынды сағымым, тартады өзіңе толқынды сағымым.